туы бар киім немесе кепка киерде абай болыңыз. Енді туды кез келген жерде пайдалануға болмайды. Яғни жаңа өзгерістерге сай тыйым салынады. Аталған ақпарат қаншалықты рас? Бірге тексеріп көрейік. 26 маусымда үкімет Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері және гимніне қатысты өзгертулер мен толықтырулар енгізіп, қаулы қабылдады. Қаулыға сай туды жарнамалық мақсаттарда киім-кешек, төсек орын жабдықтары мен перде, дастархан, кілемше және өзге де жерлерде пайдалануға болмайды. Дегенмен патриоттық сезімді, бірегейлікті және азаматтардың жетістігін қолдау мақсатында жеке және заңды тұлғалардың ғимараттарында және балкондарда пайдалануға рұқсат етілді. Тоқаев 4 маусымда рәміздер күніне орай өткен жиында мемлекеттік рәміздерді пайдалану мәселесіне қатысты қаулыға өзгерту керек екенін мәлімдеді. Осыдан кейін үкімет 2007 жылы қаулыға өзгертулер мен толықтырулар енгізіп, 26 маусымда жаңа қаулы жариялады. Жаңа қаулы шілденің 13-нен бастап күшіне енген екен. Ал сонымен қатар туды қандай жағдайларда пайдалануға болады? Егер жер үйде болсаңыз, жерден кем дегенде 3 метр биіктікте орналастыру керек. Және жерге еденге, су бетіне немесе өзге де жерлерге тиіп тұрмауы керек. Сонымен қатар туды тігінен орналастыру керек. Бұл ретте ою өрнек матаның жоғарғы бөлігінде тұруы тиіс. Ал егерде көлігіңізде қолданғыңыз келсе, Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы заңнама талаптарына сақтай отырып пайдаланғаныңыз жөн. Ал егер сіз осы заңнамаларды сақтамай талаптарды бұзсаңыз, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 458 бабына сәйкес мемлекеттік рәміздерді пайдалану тәртібін бұзғаны үшін 50 айлық есептік көрсеткіш, яғни 216.250 теңге мөлшерінде айыппұл салынады. Ал егер бір жылда қайталансаңыз, 432 теңге айыппұл салынады екен.